1 миллиард теңге осыншама ақша 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына қатысатын спортшылар мен делегаттардың әуе билеттеріне жұмсалады. Қомақты қаражатты дүбірлі доданың бас демеушісі Allegium Electric компаниясы бөлмек. Бүгін тиісті меморандумға қол қойылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл ақшаға бүгіннен бастап билеттер сатып алынады. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының басталуына 59 күн қалды. Байрақты бәсекеге әзірге 89 мемлекеттің қатысатыны белгілі. Спортшылар мен делегаттардың жалпы саны 2500-ден асып жығылады. Дүбірлі дода 21 спорт түрінен 97 медаль жиынтығы сарапқа салынады. 2023 жылдан бастап өзіміздің осы қазақ халқының дәстүрінен келе жатқан ойындарымызды бас демеуші болып келеді. Ол арқан тартыс және жамба ату компаниямыздың атынан өзіміз отандық жаңағы ойындарымызды қолдау үшін қор аштық және сол қор арқылы барлық көмегімізді білдіреміз.